Dostlar, қалайсыздар? Мә, достар, свет өшіп қалды. Біз Ақбота, Әдия үшеуміз өзімізше Ақботаның анасын тойға жібергенбіз ғой. Сен тойға барып келе бер, мен мына қыздармен өзім отырамын деп тойға жіберген ғой. Сөйтсем, достар, свет өшіп қалды. Әлі жолда заңғарлар, кәусарлар келе жатыр. Свет өшіп қалды. Біз болса қорқып жатырмыз, Әдия, достар. Ана жақтағы телефоныма звондап жатыр Мико жешелерің. Қайтып алсақ болады, достар. Қалай аламыз біз? Таппай жатырмыз. Мына жақтың бәрі таза қараңғы. Менің анау телефонымды көрдіңдер ма, достар? Анау жатыр ғой, қайтып аламыз оны. Біз қорқамыз, достар. Бар нәрселер тарсылдап жатыр ғана үйде. Кір, қорқамыз қазір. Әжептәуір шай жасап жүрдік, Достар, кәдімгідей шай жасап жүргенбіз. Ойбай, шай жинап жүргенбіз ғой. Ақботаның анасына, ойбай, Ақботаның анасы, сен тойға барып келе бер, мен өзімді балдарға қарайым, шайды жинап, ыдысты жуып қоям дебем. Ят болды, мына отырғанымызға біраз уақыт болып. Әлі отырмыз, ана бір шайды жинай алмай. Жай көрейінші. Ешкім жоқ па ана жақта? Ана жақта ешкім жоқ па? Сендердің бөлмелерінен бір түрлі дауыс шығып жатыршы. Ақбота, кіруге қорқам. Білмеймін ғой. Қаш. Ол не сонда? Не дауыс шығып жатыр? Тарсылдатқан дауысы шығып жатыр ғой. Достар, потолок мынау. Аяқаның қайда? Әкесімен бірге кетті ғой, точно кетті ма? Кетті, Машинаға мінген көрдіңдер ма? Достар, ол кім болды сонда? Үшеуміз ғана қалдық қой. Әлихан, мынау айттым осы, әкеш бер, сабайтын затта берші. Бер кеш бері, тұрды. Айтпа, оны айтуға болмайды. Ақбота, айтшы, үйтіп айтуға болмайды деші. Дастарханды айналып қашпа, дастарханды айналуға болмайды. Онда тамақтар тұр. Әлихан, ондай сөзді айтпа деймін. Дастарханды айналма деймін. Дастарханды айналып жүгіруге болмайды. Деп айтып жүр. Қашамыз болса, Әлиханды кіргізбейміз бұл. Жесе жей берсін, Әлиханды жесе жей берсін. Әлиханды жей бер, Екінші айтпа ондай. Әлихан, Ақбота жібер. Әлиханды шынымен әкет қалса бәле ғой құрсын. Әлихан, ондай зат айтпа. Өйтіп айт. Мынау неге тыңдамайды? Ақбота, Әлихан, біз светтің жанғанын мына бөлмеде күтіп отырмыз, қорқыта бермеш бізді. Әлихан, қой деймін, олай болмайды. Кір, есікті жауып алайықшы, қазір біреу кеп қалса не істейміз? Рас. Свет жанды, достар. Свет жанды. Айтпашы, Әлихан. Свет жанды. Қолым светін жағайықшы, мен телефоныма барайықшы, Мико жеше звондап отқан сияқты. Жағындаш болды свет жанды. Әкеші, кән, звондамап па? Жақ светті, бұл светті жақ, айттым ғой звондаған деп. Наран таси беріңдер, бұл қазір маман келсе ренжейденді бізге. Неге жинап қоя бермегенсіздер, неге ыдыс жуылмаған деп ренжіп қалар енді. Давай, кеттік, бұл. Давай, тасындар. Қалай қой деп айтамыз, Ақбота, айтшы ініңе. Кім келген? Біз емес. Сүйіксевін қалай біздің үйімізді тауып алды? Біз емес. Ақбота-ау деймін. Ақбота,
Ақбота, звондасай мамаңа, тез келді. Үйге 6-7 кіріп кетті де. Алиханды ұрламақшы де. Құтқарыңдар. Достар, мен ештеңке істей алмаймын. Достар, мен ештеңке істей алмаймын. Мен қорқақпын. Мен не істеймін енді? Ақбота, не істейміз? Алихан да кетіп қалды ма? Мамаңа звондадың ба? Звондашы анамен, тез. 17-мен звондай сал, сол 17-мен. Боша. 6-7 деп айтпаңыздар дедік қой. Алихан тыңдамайды ғой бізді ше. Свет неге өшіп қалды? Неге жанды? Біздің Алиханда бұзық қой ше. Қой десең қоймайды ғой. Не қылды енді? 6-7 не қылады? Оны жейма не істейді? Не істейді, достар? Комментарийге жаза кетіңіздерші. Ақбота мен анасы арнасына тіркеліп алыңыздар. Және де комментарийге жаза кетіңіздерші. 6-7-ді біреулер айтады, ол өте көңілді, әдемі, бала, көңілді бала дейді. Біреулер айтады, жоқ, ол қорқынышты бала дейді. Қайсысына сенеміз біз? Сіздерге сұрақ жауап беріңіздерші. Достар, не істейміз енді? Ой, мамаларым келді. Ой, мамаларым келді. 6-7 дейді, білмеймін, түрі бір түрлі бір қыз келіп, Алиханды ұрлап кетті. Әдия, айтшы. Білмеймін. Алихан көп айта бергеннен кейін ұрлап кетті. Қайта айта берді. Білмейміз, не істесек болады? Айта берді, бізді қорқытты. Алиханды көріп кешіріңдер. Мен қорқып жатырмын шығуға. Сен жайлап көрші, мүмкін шутка шығар ол. Өтірік шығар? Өтірік емес па? Білмеймін ғой мен. Нан қарашы, енді сен алдыңда өтірікші болдық, шайды жинай алмадық. Свет өшіп қалды, үшеуміз қатты қорқтық, қыз, жанымыз қалмады. Не істесек болады енді, Ақбота? Достар, не істейтімізді білмейміз. Қазір Айдана жешелерің далаға шығып, көшелерді іздейтін болады, Ал біз енді кімді, Айшаны ұйықтататын боламыз. Біз үйде күтеміз. Ақбота, Адия, сен мамаңмен бірге барып іздеп кел Алиханды. Жарай ма? Біз Ақбота екеуміз үйде күтеміз. Жүр, мен тастап кетейін, Айшаны тастап кетейін да. Айшаны тастап кете сал бізге. Ал, достар, қазір Айдана жешелерім тауып келетін шығар. Жатқызшы, ұйқысы кеп жатыр. Жатқыза ғой. Анда жатқыз. Достар, 6-7-ді айтуға болмайтынын қайдан білейік біз,